Шымкентте дезинфекциялау жұмысына 600-ге жуық адам атсалысуда. Бүгінгі дейін қаладағы 4 ауданда залалсыздандыру жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бұл іс-шаралар карантин аяқталғанша жүйелі жалғасатын болады. Дезинфекциялау қала көшелерінде, көп қабатты үйлерде, аулалар мен жаяу жүргіншілер жолдарында, сондай-ақ аялдамаларда атқарылуда. Жалпы залалсыздандыру жұмыстарына 50 автокөлік пен 600-ге жуық адам, 200-ге тарта әскери қызметкер жұмылдырылған.